Өңірге Ұлытау облысының әкімі Берік Әбдіғалиұлы келді. Ол жұмыс сапары барысында Петропавлдағы бірнеше нысанды аралады. Кейін солтүстік Қазақстан және Ұлытау облысының ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармалары мен әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация басшылары өзара ынтымақтастық пен тәжірибе алмасу туралы меморандумға қол қойды. Өңірге Ұлытау облысының әкімі Берік Әбдіғалиұлы келді. Аталған аймақ басшысын Ғауез Нұрмұхамбетов күтіп алды. Қос облыс әкімі барған ең бірінші нысан – оқушылар сарайы. Мұнда олар заманауи құрылғылармен жабдықталған оқыту бөлмелерін қарады. Әр кабинетке бас сұғып, білім мен өнер ордасының тыныс тіршілігімен танысқан Берік Әбдіғалиұлы оның бағасын берді. Алдағы уақытта өзі жетекшілік етіп отырған өңірде де осындай нысан ашуды жоспарлайтынын айтты. Здесь, получается, стоят датчики инфракрасные, то есть они по датчикам. То есть здесь, чтобы за пределы не выезжали, стоят, получается, цифровые датчики, которые определяют. Ғауез Нұрмұхамбетов пен Берік Әбдіғалиұлы барған келесі нысан – Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театры. Аталған мәдениет ордасы облысымызға ғана емес, бүкіл республикаға танымал. Актерлері түрлі халықаралық сайыста жеңімпаз атанған. Өнер ұжымы жаңа ғимаратқа 2 жыл бұрын ғана көшіп келді. Ұлытау облысының құрылғанына да 2 жыл толып отыр. Аталған өнер жетекшісі бізден үйренері көп екенін және осы сияқты жобаларды қолға алатынын жеткізді. Қарағандыда 2 театр мысалы, орыс, қазақ. Бұл жерде қалай сіздерде? Бізде де солай. Бөлек, бөлек. Бөлек, орыс театры бөлек па? Или осы жерде ме бәрі? Жоқ, Погодин Николай театрына бөлек. Енді Қарағандыда бірге болды ғой, бертінгерейін. Сосын Станиславский орыс театры болды, Сәкен Сейфуллин бөлініп шықты. Содан соң қос аймақтың өкілдері облыстық әкімдікке жиылды. Басқосу шымылдығын өңір жетекшісі Ғауез Нұрмұхамбетов ашты. Бүгінгі кездесудің мақсаты солтүстік Қазақстан облысы мен Ұлытау өңірінің ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп, білім беру және басқа да салалардағы өзара тиімді ынтымақтастықты дамыту болып табылады. Сонымен қатар бүгін облыстық ауыл шаруашылығы басқармалары әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация арасында серіктестік және тәжірибе алмасу туралы меморандумға қол қойылады. Кейін сөз Ұлытау облысының әкімі Берік Әбдіғалиұлына берілді. Кезінде 300-дің басы қосылған өлке басшысы теріскейдің қонақжайлығына ризашылығын білдіріп, іссапар барысында біршама тәжірибе жинақтағанын айтты. Облысымыз енді үлкен емес, 2 аудан, 3 қаладан тұрады. Кішкентай болғанымен жаңа әкімшілік тілдердің, бірақ жер жағынан біз 18 миллион гектар, Қазақстан бойынша 5-ші орында тұрмыз, бірақ халықтың саны 230 мың қана, көп емес. Негізгі біздің облыстың ерекшелігі бұл мал шаруашылығы. Бізде егін енді жоқтың қасы, бір көп болса енді 25 мың гектар ғана егініміз бар. Негізгі бәрі бізде мал, әсіресе мына қой, сиыр, ірі қара және жылқы. Келген меймандарға өңірдің ауыл шаруашылығы саласындағы жеткен жетістіктері жіпке тізілді. Жиын соңында 2 облыстың ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармалары мен әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация басшылары өзара ынтымақтастық пен тәжірибе алмасу туралы меморандумға қол қойды. Біздің өңірде өте қажеттілік бар жаңа жобаларға өңдеу, дайын өнім шығару. Сондықтан да бүгінгі меморандум бізге ресми түрде осы қалыптасқан қарым-қатынастарды дамытуға мүмкіндік береді деп ойлаймын. Жобаларды көрдік, әсеріміз өте жақсы. Бізбен бірге ерік берген өңірдегі фермерлер байланыстармен алмасты, тәжірибе көрді, жаңа ойлар алды, идеялар алды, мотивация алды, соның бәрін елге барып жүзеге асыруға кірсеміз.